Ассаламу алейкум, жан жайсан, қазақ елі, армысыздар, ардақты ағайын, Семей телеарнасының эфирінде диалог бағдарламасын бастаймыз. Бағдарлама жүргізушісі мен Азамат Калимбеков. Бүгін тағы да өзекті тақырыптарды талқылайтын боламыз. Яғни қала сәулеті мен құрылысы. Студияға жайғасқан біздің мейманымызбен таныс болыңыздар. Ардақ Исатаев, сәулет және қала құрылысы бөлімінің жетекшісі. Қош келдіңіз аға. Сұхбатқа дайынсыз ба? Дайынбыз. Жақсы, енді бірнеше жыл Семейде бас сәулет жобасы болған жоқ. Ал құрылыс жұмыстары сай жүріп жатыр. Қандай өзгерістер бар жалпы? Сол мына біздің қаламыздың бас жоспары 11-ші жылы, 2011 жылы 25-ші үйінде 707-ші нөмірлі мемлекеттік правительстің үрінде бекітілді. Осы жобаға сәйкес қазіргі таңда жұмыстар жүріп жатыр. Бұл жобаға дейін жаңа өзіңіз айтқандай 71-ші жылғы бас жоспармен жұмыс істеп келген болатынбыз. 14-ші жылдан бері мынау жаңа жоспар бекіп, сол арқылы жұмыс жүргізіп жатырмыз. Осы бас жоспарға сәйкес қаланың нақты сызба жобалары дейді. Бұл оң жағалау, сол жағалаудан 12 ауданның жасалды. Одан кейін 10 тұрғын аудан дейміз, жеке меншік үйлер салатын олардың жобалары жасап бекітілді. Осы жолғы, осы биылғы жылы Красный кордон аумағы мен водный аймақтарының нақтысы ба жобалары жасап, оларды да бекіттік. Сонда қазіргі таңда біздің қаламыздың айтуға болады 70% жоспарлары нақтысы ба жобалары жасап бекітілді. Қазіргі жұмыстың бәрі осы жобаларға сәйкес жұмыс жүріп жатыр. Оның ішінде енді әлгі жеке-жеке тоқталатын болсақ, қаланың ішіндегі жаңа микрорайон дейміз, қазіргі таңдағы бұл Қарағайлы ауданына алуға болады. Бұрын осы бас жоспарға байланысты жаңадан құрылған микрорайон. Одан кейінгі жаңағы 11-12-нің ішіндегі осы жалғыз жаңа микрорайонда, қалғандары қаланың ішкі аймақтарындағы центральный час, орталық ауданды екіге бөліп біз нақты сызба жобаларын жасадық. Одан кейін кварталдардың нақты сызба жобаларын, сол жағалауды бөліп-бөліп многоэтажный үйлер дейміз, көпқабатты үйлердің жобаларын жасадық. Бұл жобаларға сәйкес қазіргі таңда мына құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Көп қабатты үйлердің қазіргі жеке инвестиция арқылы салып жатқандар осының бәрі нақты сызба жобаларына сәйкес жүргізіліп отыр. Жақсы, енді қалашында қандай бағытта жұмыс жүргізіп жатсыздар? Яғни жаңағы естуімше кіші архитектуралық жұмыстар жайлы атап өтсеңіз. Қазіргі таңда енді міне қаланың әкімінің тапсырмасы бойынша қаланың сәулет құрылыс бөлімі осы қаланың сәулетшілері мен мүсінші суретшілерімен бірігіп жаңа жобаларды, эскиздің жобалары дейміз, соларды сызып жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді бұл көпшілікпен бірігіп әлі талқылауға түседі бұл жобалар. Негізгі бұл үш бағытта қазір жұмысты қолға алдық. Сәулетшілермен қосылып қалалық сәулет бөлімі. Бұл бірінші бағытына қаланың кіреберіс аумақтары дейміз, соларды келген қонақтарға көрінетіндей сәулетті кіреберіс топтарын, стеллаларды жасау, көшу бойын малый формалар бекіту. Екінші бұл бағытымыз қаланың ескі үйлер, көп қабатты үйлердің қазіргі таңда сылақтары түсіп, краскілерін өңдеп, сондай нелермен жұмыстар жасап жатырмыз. Бұл бағытта енді біздің қазір алып отырғанымыз бірінші кезекте орталық ауданнан бастасақ деп. Бір кварталды алдық, квартал болғанда бұл Абай көшесі, Шәкәрімов көшесі, Қабанбай батыры, интернациональный қазіргі Қаймұхаммед ханов көшесі. Бұл көшелердің ортасында жаңағы бізде Мәңгілік ел, Оран Хайып көшесі, Бауыржан Момышұлы көшелері бар. Одан кейін ортадан перпендикулярно өтетін Найманбаева көшелері, Ибраева көшесі бар. Бұл қаланың орталықты алып отырғанымыз бұл жерде көпшілік келетін, көпшілік жүретін аудан. Сонымен қатар бұл жердегі үйлердің бәрі ескі архитектурный стильде салынған. Орталықтағы тек Шәкәрім көшесінен басқасы. Мысалы Шәкәрім көшесінің өзінде біз қазір 11 үйге ескіздік жобалар жасап жатырмыз. Бұны атап-атап айтқанда 16
қабатты монолит үйлер қазіргі таңда сылақтар түсіп өңіп кетіп өте биік қабатты үйлер. Одан кейінгі 9 қабатты үйлер алған үйлеріміз неле мынау бұрынғы Семпалат детский мир, Олимп шәкәрме бірдегі 9 қабатты. Одан кейін Найманбаевада шәкәрмедағы мынау 5 этажды сылақтар түскен орхидея магазині бар үйді алып отырмыз. Осындай 11 үйді, одан кейін мынау Шмидтте ескі мостан түскен бетте бұрынғы мед академияның общежитиесі болған, қазір бұларда үй болды, строительный техниканың общежитиесі болды. Көп қабатты. Осы үш үйді алып отырмыз. 11 үй келесі жылға біз жоспарлап отырмыз, осыларды боясақ. Сылақтарды ремонт жұмыстарын жүргізсек деп. Олардың ескіздік жобалары бізде қазіргі таңда жасалды. Бұл әкімет пен жаңағы сәулетшілердің арасында талқылауға түсіп, содан кейін барып бекіп, одан кейін сметалық жоспарлар жасалып, қай уақытта қанша уақыт кететін, мердігерлік компаниялар кімдер жасайтын, ол будущий келесі жылдың бюджетіне бекіткеннен кейін барып, тендер ойналып, ол ары қарай шешіледі. Бұл енді жоспарымыз келесі жылдың май айынан күн жылғаннан кейін басталады деп отырмыз. Жақсы. Енді біздің қаламыз, жалпы Семей қаласы тарихи қала. Семейдің ерекшелігі көне ғимараттары. Жалпы оларды сақтап қалуда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мысалы, бізде архитектурны жаңағы айтып отырған план, детальный проект, нақты сызба жобалары жасалған кезде, әрбір үйді, әрбір объектіні жаңағы жасаған фирма, бұл бізде негізгі жұмысты атқарған, генпланды жасаған Алматының үлкен фирмасы Града деген. Бұлар қазір объектіні тексеруден өткізді. Одан кейін біздегі неде архитектуралық сақтаулыда тұрған объектілердің бәрі олар сол несінде қалдырылып, олар будущий, ол объектілер бұзылмай, тесілмей, ары қарай өзін сақтау міндеті қабылданған. Бұл объектілердің маңайында жаңағы старинный жаңағы нелерді сақтап қалу көзделген. Енді бізде основной неге байланысты ПДП-ға жүретін район мынау Қазкрай дейміз. Сол жерде расширение болады, көп қабатты үйлерге. Одан кейін Татарская слобода дейді, бұнда ескі орталықтандырылған жағына тесілген жоқ, ары қарай жаңа көп қабатты үйлер салынға көзделіп отыр. Нақты сызба жобалары бойынша. Енді тарихи ескерткіштерді бұл неге кірген списокқа қазіргі таңда енді бізде екі енді бүкіл қалалықтар біледі, екі объекті бальный вопрос. Енді бұл тема біреуі заветтің институт болатын болса, екіншісі бұрынғы музей, телеграфтың музейі болған. Енді мынау Завет институтының 30 жылдай болды міне, бұның 86 жылы өрттен кейін тұрған. Енді бұл объекті бойынша қазіргі таңда республика көлемінде қазып жатыр, ол ары қарай сақталуын, сақталмай өйткені аварийный состояние дейді, әлгі заключениелер шыққан болатын. Телеграф бойынша қазіргі таңда жұмыстар жүріп жатыр, ол зданияны қайтадан восстановить етіп, қайтадан өз қалпына келтіріп, реставрацияларын жасап, одан кейін оны қалалық негізі бұл объекті бізде үкіметтің қарамағында. Сондықтан бұған ақша бөлініп, үкіметтің тарапынан өзіне бюджеттің облыстық или қалалық бюджеттің бұны қалпына келдірсек деген жоспар тұрмыз. Енді қалған объектілердің көбінің бәрі бұл жаңағы кезінде жекеменшіктің қолын өтіп кеткендіктен, оларға қазіргі біздің түлкі сол кейпін қалпын сақтап, жұмыстарын, ремонттық жұмыстарын ғана жүргіздіріп аламыз. Оған енді әлгі бюджеттің көлемінен ақша бөлінбейді. Жаңағы завет институтымыз жекеменшіктің қолында. Үкіметтің қарамағындағы жаңағы бір объектіміз бар, оны ары қарай биылғы келесі жылы қолға алсақ деп отырмыз. Енді қазір сметалық жұмыстары жүргізіп жатыр. Жаңа енді өз сөзіңізде жаңағы өртенген завет жайлы айтып өттіңіз ғой. Сол өртенген завет жанында құрылыс кезінде жер астынан көне қора табылғаны белгілі дейді. Енді осыған бір тоқталып өтсеңіз, қазір ол туралы ақпарат бар ма? Ол туралы енді ақпарат бұл толық
қазір оны мен жеткізіп айта алмаспын, өйткені табылуыны бұл туралы облысқа белген, арғарай республика қаралған, бірақ бұл жерді жаңағы компания алматылық фирма Семимол деген үлкен торговый орталық салып жатыр, кинотеатрмен жаңа заманға, жаңа неге байланысты, астындағы этажы бірінші подвальный шеш, полностью бұнда автостоянка крытый. Сол центрде халықты, орталықтағы халықтардың автотұрақ болады. Сондықтан бұл жұмыс енді бір айдай көлемінде бір мердігерлерге байланысты тоқтап қалды. Қазір қайтадан жұмысы жандандырылды. Бұл объекті келесі жылға негізі қабылдану, эксплуатацияға берілуі тиісті. Бұл жағдың жұмыстары жүріп жатыр. Енді бұл объекті қысқаша тоқталатын болсақ, бұның ішінде балалар ойнайтын орындар, торговый, сауда-саттық орны, кіші кинотеатрлар. Енді қазіргі заман талабына сәйкес жасалған орын болып есептелінеді. Қашан бітер уақыты бар? Бұның бітетін уақыты келесі жылға жоспарлап отырмыз, үшінші квартал күзге қарай біту керек. Соған орай жұмыстар жүргізіліп жатыр ма жалпы? Қазіргі жұмыстар жаңа айтып отырғандай бір ай, бір жарым айдың көлемінде бұл мердігерлер ауысып нелер бойынша сонымен тоқтап қойған болатын. Қазір қайтадан жұмыстар бастады ақырындап. Қозғалды. Енді қала құрылысы қай бағытта дамиды? Қай аудандарға жаңа үйлер салынбақ? Немесе салынады. Қазір енді жаңағы жаңа ауданды дейтін, жаңа айтап өткен Қарағайлы ауданы. Бұл Қарағайлы ауданына қысқаша тоқталатын болсақ, бұл ауданға енді территориясы көлемі жағынан 300 гектардың көлемінде территориясы бар. 293 гектар. Бұл жерде 35 мыңның үстінде халық тұратын болады. 1 миллион 200-дің көлемінде квадрат метр үй салынады. Үйдің санымен айтатын болсақ, 228 көпқабатты үй тұрылады осы ауданда. Қазіргі таңда бұл жерде салынған үйдің саны 32 үй салынып берілді. 31 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Келесі жылға 22-23 жылға проектілердің бәрі жасалып, үйлердің 9 қабатты 14 үй келесі жылға басталды жаңадан, 13 үй келесі жылы басталды жаңадан. Бұл частный государство не дейді средства. 3 үйді мынау Азия фирмасы өз ақшасына салады, 5 үйді Арлан деген фирма, 5 үйді тағы осындай частный компаниялар. Қосымша государствоның есебінен үйлер салынып жатыр. Бұл районды енді екі мерзімге, бірінші, екінші этапты екіге бөлінгенбіз. Қазіргі таңда сол бірінші этабы жүріп жатыр. Бірінші этаптың жұмысы 25 жылға дейін. Қазір ол бірінші этабын бітіретін болсақ, ары қарай екінші этап мынау энергетик красный кордонға дейін бұл аумақ бірі көте жаңағы Қарағайлы мен ортасында жаңағы базарлар бар. Бұл жерде енді қосымша үйлерден басқа, өздеріңіз білесіздер, енді Назарбаев интеллектуалдық школы жұмыс істеп тұр. 5000 адамдық спорт комплекс жұмысқа қосылды. Қазіргі таңда енді 320 орындық балабақша жұмыс істеп тұр. Бұл жерде поликлиника частный жұмыс істеп тұр. Енді 1200 орындықтық, 320 орындықтық, 1200 орындықтық орта мектептің орны белгіленді, проект жасалып жатыр. Және тағы бір 320 орындықтық балабақшаның жерлері бөлініп берілді. Келесі жылы бұның құрылысы жүреді. Сонымен қатар бұл районда медакадемияның 7 общежитиясы, бір административный корпусының жұмысы басталды. Былтырғы жылы басталып тоқтап қалды. Қазір мердігерлермен қайтадан жұмысы қозғалуы керек. Одан кейінгі мынау Семейдің полигонға байланысты реабилитационный центр дейміз, 150 орындықтық. Қазір сізге таңда оның жұмысы басталып жүріп жатыр Қарағайлыда. Үлкен микро, бұның бір ерекшелігі және тоқталатын болсақ, мынау үйаралық жолдар дейміз, бұлардың бәрі 6 метрден, одан кейін бір квартираға бір жарым машина расчетпен автостоянка временный тұрақтары. Солар көзделген, жаңағы парковый зонасы, аллеялар, 6 көшенің құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Оның ішінде бір көшені айтып алмасқа болады, Арбат дейміз,
Назарбаев школы спорт комплексын жанымен жүрөтүн. Бул ага транспортный пешеходный зона. Осындай алты көчөнүн жумуш жүрөт. Ар карай дегенде муз айдынын болуу керек бул жерде проектисинде бар. Одан кийин транспортный новый школа жаңы багыттагы будан кошумча ушундай алты школ, жети садик жумуш деп турат болот ошо районда. Жакшы. Канча үй салынбак? 228 үй көзделип отур бул жерде. 228 үй. Жалпы, азыр энди бой көтүргөн үйлөр бар, салынып жатыр. Карагайлык шам аудандындагы үйлөрдүн сапасы кандай? Жалпы шагым түшүрүп тургундар бар. Сапасын айтатын болсок, сапасы жакшы. Мына курулуш болгондон кийин ие бунда болот энди кемчиликтер ал жумуш сабабы менен, бирок үлкөн кемчилик деп айта албайм. Булар мелдегерликтердин 1 жылдан 3 жылга дейин булардын алгы гарантиядык. Эгер жумуш сапасына байланышты благоустройствода жердин отуруп кетүү болот. Вот случай болду төбөдөн суу аккан энди. Алардын баары убакыты менен калпына келтирилип, убакыты менен жумуштар жүргүзүлөт ал энди. Бул технозор бар, постоянно кадагалаудагы жумуштар болот. Жакшы. Энди алдагы убактарда каламыздан көркүн ашатын кандай курулуштар бой көтөрмөк? Енді үлкен құрылыстар болғанда жаңағы негізгі көрікті ненің бәрі осы Қарағайлы ауданында енді Қазақстан бойынша атап өтуге біздің спорт комплексіміз салынған. Одан кейінгі мынау жоспарда тұрған екі жабық мұз айдыны болатын осы Қарағайлыда салынады. Одан кейін мынау ескезін проект жаңа айтып отырған трансферттік школа дейміз жаңадан салынатын. Осыны атап айтуға болады, бұлдың бәрі Қарағайлы салынатын. Одан кейін енді қазіргі заманның талабына сай жаңадан жаңағы айтып өткен Динамода бұрынғы спорт комплексі жаңағы Семей мұл үлкен несін салып жатыр. Одан кейін соған қарама-қарсы Шәкәрім абай бұрынғы штаб дейміз енді қалалар арасында айтылған территориясы 4-8 гектар жерде. Бұл жерде де үлкен комплекстің жасы ескіздік жобалары жасалып жатыр. Енді аманшылық қобы ескіздер бәрі жұмыстары бітетін болса, жаңағы жекеменшік кәсіпкердің есебінен үлкен ол жерде де бір комплекс салынады. Одан кейін енді көп қабатты үйлерді қазіргі таңда мынау Өскемен қаласына қарағанда бізде жеке инвесторлар дейміз сәулетті жақсы үйлер тұрғызып жатыр қала бойынша. Бұлардың бәрі жаңағы атап өткен план детальный планировка дейміз нақтысы ба жобаларына сәйкес олар келіп көріп сол районнан жеке меншіктің қолындағы жерлерді или кәсіпорын жерлерін сатып алып соған сәйкестендіріп өздері проект жасап жаңағыдай құрылыс жұмыстарын жүргізіп үйлер тұрғызып жатыр. Бұл үйлер қаланың халқына қазіргі таңда сұраныс мол. Былтырғы жылы біз мысалы осындай жеке кәсіпкерлердің есебінен 8 үй салсақ биылғы жылы 10 үй өткізейік деп отырмыз жеке кәсіпкерлер есебінен. Келесі жылға мысалы біздің қазіргі таңдағы планымыз бойынша 23 үй салынады. Қазіргі таңда соның 20 үйінің құрылысы басталып жұмыстары жүріп жатыр. Оның сонда келесі жылға біз беретініміз жаңағы жеке кәсіпкер есебінен 14 үй берсек деп отырмыз. Көзделіп отыр енді жоспар бойынша. Олардың үйінің сапасы қазіргі енді сұранысқа сәйкес жаман емес енді. Жақсы. Енді бір өзіңізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Қаламыздың сәулетін дамытуда қандай да бір ұсыныстар ойыңызда бар ма? Мысалы, қай аумақтарға осындай бір сәулетті үйлерді салса деген? Сәулетті үйлерді салғанда енді көбінесе ғимараттарды енді жаңағы атап өткен көпшіліктің несі бойынша енді мынау тұрықпаған аудан или құрылысы бұзылып іске аспай тұрған осындай объектілер болған. Енді бұлар мысалы 20 жылдан артық тұрған монолитный үйлер болды. Мынау левый беректе 2-3 жыл болды бұл үйлерде 2 үй тұрған болатын. Алдыңғы жылы біреуін, былтырғы жылы біреуін жеке кәсіпкер бітірді. Бұл 20 жылдан артық. Одан кейін өте сондай бір объект заброшенный полуразрушенный бұл неде тұрған болатын. Мына дом культура Пош жаңа Семейде. Оны да жеке кәсіпкер банкіден алып өз қаражатымен өз күшімен міне қазір құрылыс жұмыстарын бітірді. Как ресторанный комплекс есебінде. Одан кейін көп айтылып жүрген шаруа жаңағы атап айтты
айттым, Абай Шәкәрімедегі ненің штабтың орны болатын, оны да банкының есебінде тұрып, банкыдан алып қазір жеке кәсіпкер проектісін жасап, ол жерде халықтың көп айтып жүрген шаруасын, ол да қазір шешіліп, құрылыс жұмыстары амашылық құсап жүреді деп отырмыз. Жақсы, енді сіздің пікіріңізше қаламыздың сәулеті мен құрылысының даму деңгейі қандай? Даму деңгейі енді қазіргі таңда бұл құрылыс саласын есептеп айтатын болсақ, кейінгі 10 жылдың көлемінде жүрмеген жұмыстар жүріп жатыр. Бізде мынандай қарқынмен үйлер көп қабатты, кейінгі 10 жылда салынбаған үйлер қазір мына атап айтсақ, мына Қарағайлы ауданы басталғаннан бері параллельно мына жаңағы сонымен қатар жеке кәсіпкерлердің құрылыстары өте жақсы жүріп жатыр. Қазіргі таңда талапқа, сұранысқа сай құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Жақсы. Енді шеткі аудандарда қазір енді облыс әкімінің бастамасымен бір қабат шығыс бағдарламалары аясында үйлер тұрғызылып жатыр ғой. Біздің енді шеткі қалаларымызда осы жерде бір ақпараттармен хабардар етсеңіз, бір қабатты шығыс бойынша салынып жатқан үйлер. Мынау бір қабатты тұрғын үйлер қазіргі таңда бізде қалада 24 мыңның үстінде адам жеке меншік үй салсақ деген очередьте тұр. Соған байланысты архитектура бөлімі бізден жұмыстар жүргізіп, және қаланың сыртқы аумақтары дейміз, кіреберістердің 10 тұрғын үй алабын жасайтын план деталін болып, жаңағы нақты сызба жобаларын жасағанбыз. Бұл 10 ауданға примерно 13,5 мың халықтың жеке тұрғын үй салатындай болады. Бүгінгі таңда енді ол жеке тұрғын үйді салғызу үшін бұл райондарға біз инженерлік коммуникация дейміз, суды, электрді, қуатын кіргізуіміз керек. Қазіргі таңда мынау ұшақтар, Компоселок дейміз, Комсомол ауданында екі районда 100% бұл су кірді, электрмен жабдықталды. Осы районда қазір құрылыстар жүріп жатыр. Үшінші ауданымыз біздің Ақсай дейміз, мына Ірсу. Ақсайда қазір енді сумен жабдықталды, электрмен жабдықтау бір 70% жұмыс жүріп, мердігерлердің ауысына байланысты судебный процесс сонымен ол жақтың жұмысы тоқтап тұр. Бұл келесі жылы электрмен жабдықталса, бұл районда да 2000-ның үстінде үй беріледі, жаңағы жер учаскелері игерілуге өзін. Мынау жаңағы атап өткен әкімнің облыстың бір қабатты Восток программасы былтырдан бастап бізде Семей қаласында жұмыс істей бастады. Былтыр ең бірші болып осы программа бойынша біздегі Семей құрылыс материалдары деген фирма 10 бір қабатты бір пәтерлі үй салып, былтырғы жылы бұл берілді де көп балалы аналарға. Әр үйдің көлемі 114 квадраттан болды. Бұлардың бәрі жаңағы очередьте көп балалы аналарға беріліп, қоныстанды. Одан кейін биылғы жылы жаңағыдай осы программа бойынша бізде Семей құрылыс материалдары офтек контракты бойынша жаңағы өз қаражатына салып, ары қарай үшін 50 үй салып жатыр. Қосымша осы фирма 25 үйді салып бітірді. Оның ішінде 25 үйдің үшеуі бір пәтерлі болса, қалған 11-і екі пәтерлі үйлер. Бұл үйлер қазір кредитный линия дейміз, мынау Жылыстырой банкпен қазір отбасы банк арқылы жүзеге асып жатыр қазір. Қосымша жаңағыдай кредитный линия бойынша осы компания тағы 10 үйдің құрылысын жүргізіп осы ноябрь айында береді. Сонда биылғы жылы одан кейін Бекішев деген жеке кәсіпкер бұл кісілерді 40 үй квартира салып жатыр. 20 үй екі пәтерлік. Бұл кісілердің де қазіргі таңда ноябрь айының аяғына қарай бұл жұмыстарын толық бітіріп өткізіледі. Оның жаңағы 20 пәтері көп балалы семьядағы қолжетімсіз сондай нелерге бөлініп береді, 20 пәтері через кредит линия арқылы өтеді. Шаңырақ жаңағы бақытты отбасы әртүрлі программалармен онымен жұмыстар жүріп жатыр. Қосымша қазір сонда биыл ғана біз беретініміз 125 қазіргі таңда 328 екі пәтерлі үйлердің құрылысы міне басталады, тоже жеке кәсіпкерлерге бөлініп беріліп. Бұл программа бізде қазір толық
несімен жұмыстар жүріп жатыр. Үйлер. Бейлі сонда біздің беретін жылдың аяғына дейін 112 пәтер. Бір қабатты үйден берілеміз. Одан кейін 56 пәтер келесі жылға қалып отыр. Одан кейін бұл программа ары қарай жалғасып жұмыс жүрілетті отырмыз. Қазір жаңағы айтып отырған екі микрорайонда тұрғын үй шаруашылығы жұмыстары өте жақсы темппен жүріп жұмысты істеліп жатыр. Енді бір қабаттық саясындағы салынып жатқан үйлер бұл жер үйлер семей қаласында. Ерекшеліктер қандай, бір қысқаша ғана тоқталып өтсеңіз? Ерекшеліктер мысалы коммерческілердің мынау қазіргі таңда бұл бір қабатты коммерцияға сатылып берілетін жылғысы шифрный завод семей құрылыс материалы бұлар өзгешелік кіргізіп отырғаны бұл үйлерде газовый жаңағы отоплениемен көмірмен қатар газбен отопление отдельно бір өзгешелігі бұлар үйлердің одан кейін қазір енді 10 сотықтан жерлері бар былтырғы жылғы жасап 10 үйге бергенде бұлардың 10 сотық отдельно көмір сақтайтын сарайын салып берді. Одан кейін канализация, водопровод бәрі үйге кірілген, құбыры қазылған, қоршауы қоршалған, үйлердің сыртқы өзі пеноблоктан жалған бас, газоблоктан салынған болатын бас, одан кейін утеплитель сырты кірпішпен қапталған. Тройное остекление. Енді қазіргі заман талабына сай жасалып жатыр. Жақсы. Енді бір қорытынды сұрақ болсын. Жалпы жеке меншік сауда қызмет көрсету орындар ашылғанда сәулеттік құрылыс талаптары қаншалықты сақталады? Жан-жағын көгалдандыру көркейтуге қатысты кәсіпкерлерге қандай талаптар қойылады? Мысалы бұл жұмыстар ең бірші құрылыс салған кезде бұлағы план благоустройство дейді проекті эскизный проект жасалған кезде бұның маңайы мен генплан дейді сонымен бірге жасап бірге согласованиеден өтеді одан кейін бұл құрылыс жүргеннен кейін жаңағы объект қабылданып алынып ары қарай осы ненің бәрін жүзеге асу керек қазіргі таңда енді бұрын ең бірші салынғаннан кейін бұл бизнес ішкі жағына көңіл көп аударады жаңағы маңайы халық болады одан кейін бірінші қабаттағы объектілер дейміз көп қабатты үйлердің основной орта бизнестің қамтып отырған бұлардың енді бұл не бойынша биылғы жыл біз осы күз айынан бастап жұмыс істедік отдел предпринимательства солармен бірге рейдтер жасадық қалалық санитарлық состояние туралы бұнымен біраз жұмыстар жүрілді штрафтар салынды қазіргі таңда енді қысықтың түсуіне байланысты біраз жұмыстар енді бояу краскілеу дейді олар көктемге қарай қалады біз жылда бұл объектілерді бірінші майға дейін малый средний бизнес бөлініп бөлініп көше көшеге уведомление береміз бірінші майға дейін негізі көпшілігі жоқ деп айтпай көпшілігі енді бояп сыртқы қалыптарын келтіріледі бірақ соны постоянно основада енді мынау күнделікті тазалап күнделікті соны ары қарай жандандыру үшін әлі де жұмыс істеуіміз керек енді бұл енді көпшіліктің өзіне байланысты халықтың өзін жаңағы малый средний бизнес өйткені сыртың түзу болса ішіне халық жиналады деп ойлаймыз ары қарай да енді біз көпқабатты үйлер бойынша эскиздік жобалар жасап жатырмыз бұндай найманбаева көшесінде например вот үш төрт магазин бірігіп өздерінің бір типовой выходной группа дейміз кіреберіс топтарын жасады осындай интернациональный 33 үй мынау рахаттың алдындағы ондай эскизін жасап бекітіп жатырмыз ары қарай кәсіпкерлермен жеке жеке жұмыстар жүргіземіз енді жақсы енді бұл өзекті тақырыптардың бірі ғой студияға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз жалпы қала сәулеті мен құрылысы бұл енді біздің қаламыздың айнасы енді қаламыз көркейіп дами берсін дегіміз келеді қымбатты көрермен осымен бағдарламамыз тәмам біз сіздермен қоштаспаймыз келесі бағдарламада жүздескенше дегіміз келеді қазақ елі аман болсын тыныш заман болсын